Мен ешқашан осындай таңдаудың алдында қаламын деп ойламадым. Бұл жағдай менің өмірімді екіге бөліп тастады. Бәрі жай ғана басталған. Мен күйеуімді қатты жақсы көрдім. Ол да мені жақсы көретін. Үйленгенімізге 1,5 жыл болды. Алғашында бәрі ертегідей еді. Бірақ біздің бірге тұра бастағанымыздан кейін бәрі өзгере бастады. Енем басынан бастап мені қабылдай алмады. Сырт көзге жақсы сөйлегенімен ішінде бір суықтық бар еді. Мен сезетінмін. Ол үнемі күйеуіме, балам, сен өзгеріп бара жатырсың, бұрын маған жақын едің деп айтып жүретін. Ал күйеуім екі оттың ортасында қалды. Бір жағында анасы, бір жағында мен. Басында ол мені қорғайтын, анашым, олай айтпаңыз деп. Сол кезде мен өзімді бақытты сезінетінмін. Бірақ уақыт өте келе ол өзгере бастады. Енем не айтса соны дұрыс көретін болды. Ал менің сөзім ескерілмейтін болды. Бір күні бәрі шегіне жетті. Кішкентай ғана нәрседен басталды. Мен кешкі ас дайындап үлгермедім. Жұмыстан шаршап келдім. Сол кезде енем, қазіргі келіндер дайын тамақта жасай алмайды деді. Мен үндемедім. Бірақ күйеуімнің реакциясын күттім. Ол не деді, білесіз бе? Анам дұрыс айтып тұр деді. Сол сәтте менің жүрегім ауырды. Мен оған қарап, сен шынымен солай ойлайсың ба дедім. Ал ол жай ғана, сен өзгеруің керек деді. Сол күні біз қатты ұрыстық. Мен жыладым, ол ашуланды. Ал енем бәрін сырттан қарап тұрды. Келесі күні ең ауыр жағдай болды. Күйеуім маған, бізге бөлек тұру қиын. Не сен анаммен тіл табысасың не деді. Мен түсінбедім. Немесе дедім. Ол біраз үнсіз тұрды да, не бөлек кетеміз деді. Сол сәтте уақыт тоқтап қалғандай болды. Мен сенбедім. Яғни сен мені емес, анаңды таңдайсың ба дедім. Ол жауап бермеді. Бірақ оның үнсіздігі бәрін айтып тұрды. Мен сол күні жиналып үйден шығып кеттім. Қазір ата-анамның үйіндемін. Бірақ жүрегім тыныш емес. Мен оны әлі де жақсы көремін. Бірақ өзімді жоғалтқым келмейді. Сенімім де сынған. Қайта бару керек пе? Әлде бұл соңғы нүкте ме? Осындай жағдайда сіз не істер едіңіз?